21-ғасыр ақпараттың дамыған заманында кітап оқу екінші орынға көшкен. Себебі ғаламтор, телефонда қолжетімді. Біз, болашақ жастар, өзімізді қолға алу керекпіз. Кітап оқу миды жаттықтырады, кітап оқу ой-өрісті кеңейтеді. Достар, кітап оқиық. Мен Алмабек Еркеназ, номер 3 гимназияда 3 ә сыныбында оқимын. Сіздерді бірлесе кітап оқуға шақырамын.